Бұл жерде не істеп жүрміз ғой? Үйге бара жатырмыз. Грег, меніңше жоғалдық. Із сияқты бірнеке қалдыру керек еді. Естідің бе? Иә. Сенше, бұл қараңғының ішінде қолында балтамен жазықсыз құрбандарды тосатын біреу болар ма? Сен және інің әзір жұмыс істегенімде мұнда аман боласыңдар. Кәмпит жолы, кәмпит жолы, кәмпит жолы. Сеніңше, аң бұл орманда шынымен де бар ма? Әлде ол адам бізге жай басқытып жүр ме? Қызық. Сенің көздерің сұлу екен. Жоқ, жаман жоспар, айттым ғой ұмытып кет деп. Грег, оған қалған кәмпиттеріңді бер. Тағы бір нәрсе. Білінбегеннен абайлаңдар, аңнан сақтаныңдар. Және істей алатын болсаңдар, бұл орманды тастаңдар. Тасарларың, жүктерің осы.